Ұлттық банк базалық мөлшерлемені көтергенмен баға тұрақтанбауы мүмкін. Себебі қайта қаржыландыру ставкасы айналдырған бір жыл ішінде 9%-дан 14.5%-ға өссе де нарықта айтарлықтай өзгеріс болмаған. Әрі орталық банктің инфляцияны тежеуге бағытталған қадамы ақырында экономикалық дағдарысқа келуі мүмкін дейді сарапшылар. Яғни енді барлық екінші деңгейлі қаржылық ұйымдар несиелердің пайыздық мөлшерлемесін ұлғайтады. Кәсіпкерлер жоғары пайызбен кредит алудан бас тартады, сондықтан бизнесмендер негізгі ставкасы төменірек көрші Ресей секілді елдерге ағылады екен. Бірнеше күн бұрын ұлттық банк базалық мөлшерлемені 14.5%-ға дейін көтерді. Бұл айналымдағы ақшаның құнсыздануын тежеп, бағаны тұрақтандыру үшін жасалды деді банк өкілдері. Сарапшы Сапарбай Жұбаев банк қайта қаржыландыру мөлшерлемесін ұлғайту арқылы ел экономикасындағы ақша массасын азайтпақшы дейді. Сол кезде сұраныс төмендеп, сәйкесінше теңгенің де құнартпақ, әрі бұл мәжбүрлі қадам болыпты. Өйткені қаржының тұрақсыздығы экономикалық тұрақсыздыққа кеп соқпақ. Сондай-ақ өткен жылы Қазақстан зейнетақы қорынан 3,5 триллион теңгені экономикаға құйған. Яғни ел қол жеткен қаржын алып банкке, банктер айналымға жіберіпті. Сол үшін нарықтағы тұрғын үй, көлік, азық-түлік құны да еселеп өскен. Салдарынан айналымдағы ақша көлемі тым көп, ал оны азайтсақ, инфляцияны тоқтатуға мүмкіндік бар. Инфляция тоқтамаса, бұны 16-18-ге дейін көтеруіміз мүмкін. Мұндай болуы да мүмкін. Себебі, енді негізінен мына Ресей мен экономикасы жақын болғаннан кейін Ресей март-апрель айларында қайта қаржыландыру базалық ставканы 20%-ға көтеріп, өздерінің рубльдің сатып алу қабілетін жақсылап көтерді. Сол жолдан бізде баруымыз керек. Сондай-ақ сарапшы бизнесмендер несиеге емес өз қорында қаржыны игеріп, кәсібін дамытуға күш салады деп отыр. Яғни арзан кредит алуға асығып, жиғанын қажетіне жұмсамайды. Ал экономист Мақсат Халық күні кеше 18%-бен несие үлестірген банктер ставканы 20%-ға өсіреді дейді. Бұл экономиканың дамуын тежейді, елдегі бизнес субъектілері тұралап, табыс азаяды. Сондықтан орталық банктің соңғы шешімі қате болды деген пікірде. Ұлттық банк көтеріп келеатыр, бірақ одан қымбатшылықтың азайып отқанымыз көріп отқан жоқпыз. Сондықтан да мен ойлаймын, дәл осы соңғы шешім 14.5%-ға барған. Меніңше орынсыз болған сияқты. Бүкіл көкөніс жеміс-жидектердің пісетін уақыты тамыз, қыркүйек, қазан айлары бір онсыз да инфляцияның кішкене тұрақталатын уақыт. Экономистер базалық ставканың көтерілгені белгілі бір деңгейде инфляцияға әсер етеді дейді, бірақ құнсыздану да ауыздықтаудың басқа тәсілін тапқан дұрыс екен. Ол үшін экономикадағы импорт үлесін азайтып, отандық өндірісті дамытуға күш салуға жетті. Нұрболат Жаңабекұлы, Ринат Әбілқайыров, Информбюро, Алматы.